Облыста бір түнде 185 адам әкімшілік жауапқа тартылды. Полиция қызметкерлері бұл жолы жүргізушілермен қатар жаяу жүргіншілерді назарға алды. Олардың жолды кесіп өту тәртібін қадағала сөйтіп, патрульдік полиция батальонының қызметкерлері еріктілермен бірге қаланың бірнеше шағын ауданында кезекшілік етті. Рейд кезінде 24 жолаушы қауіпсіздік белбеуін тақпаған 57 жаяу жүргінші жолды кез келген жерден кесіп өткен анықталды. Сонымен бірге қарама-қарсы жолаққа шыққан үшін 8, телефон пайдаланған үшін 21 жүргізуші жауапқа тартылды. Жүргізушілердің көлік тәртібін және жақсарту жол көлік оқиғаларын азайтудың алдын алу мақсатында Ақтөбе облысы аймағында ағымдағы жылдың 7-ші және 10-ші сәуір аралығында жаяу жүргінші және жолаушы деген қауіпсіздік жедел профилактикалық іс-шара өткізілуде. Яғни осы іс-шара барысында 185 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жаяу жүргіншілерге осы жол қауіпсіздік ережесін сақтап, абай болыңызды өтінемін.